Атырау облысында қазір салынып жатқан химиялық парктің жұмысын танысып жатырмыз. Бұл самұрық қазына қоры біріктірілген химиялық компания құрып, біздің мақсат осы 2-3 жылда бұл компанияны бірнеше миллиард тұратын үлкен алып компанияға айландыру. Сол біріктірілген химия компаниясы 2 химпарк салынып отыр. Біріншісі мынау Атырау. Бұл жерде жаңағы мұнай газ химиялық өндірістер. Екіншісі Таразда, бұл ауыл шаруашылығына жаңағы әртүрлі тыңайтқыштар, жаңағы гербицидтер шығаратын екінші парк. Тенгиздің пропанынан полипропилен деген өнім шығарамыз. Бұл пропанды осы араға темір жолмен алып келеміз. Сосын ар жағында оны бұтарлап, манағы деген пропилен шығарамыз да, пропиленді полимеризацияға салып, полипропилен шығарамыз. Біздің есебіміз бойынша бұл деген экспорттық продукция. 10% Қазақстанға қалдырсақ, 90% экспорттан ақша келеміз деп отырмыз. 500 мың полипропилен шығаратын үлкен завод салмақшымыз қазір біз. Капиталына бұл компанияның 2 біздің құрылтайшысы өздерінің үлесін қосып, осы биылғы күзде қыркүйек айында, қазан айында құрылыс басталады деген сондай жобамыз бар біздің. Құрылыс кезінде 3,5 кісі жұмыс жасайды. Оның 30% Қытайдың қызметкерлері, қалған жергілікті қызметкерлер болады. Енді бұларда қазір газ келіп тұр, су келіп тұр, темір жол келіп тұр, автомобильдік жолда келіп тұр. Оның үстіне манағы деген электр қуатын да келіп қойдық, құрылыс қажетін қамтамасыз ету үшін. Жеріміз дайын, жобамыздың жартысына ары қарай асып жоспарланып жатыр. Енді мына қазір қаржылық келісімге қол қойылатын болса, жұмыс түгел бастап кетеді.